Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер мен ата-аналар! Қазіргі кезде әлемдегі болып жатқан жағдайға байланысты сізге осы коронавирус туралы қысқаша айтып кетейін. Жалпы, осы вирус жұқпалы ауру. Ол адамдан адамға тыныс алу жолдары арқылы жұғады. Ауру белгілері: тамақтың, бастың ауруы, құрғақ жөтел, тыныс алуының қиындауы, дене қызуы, диарея, әлсіздік. Егер сізде осы белгілері байқалса, жедел түрде дәрігерге қаралуыңыз қажет. Эпидемия уақытында гигиена ережелерін сақтау керек: қолды сабынмен жиі жуу, адаммен байланыс шектеу, адам көп жиналатын жерден аулақ болу, бөлмелерді жиі желдету, тамақты, мұрынды тұзды сумен шаю. Уақытылы емделу – тез қалпына келудің кепілі. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыз!